Ема, мына видео нормально жинапты. Так, ол кісі, мэр звондап отыр ғой. Алло, мэр. Алло, Алик. О, мэр, айта бер. Мен үйіме келіп кетші. Иә, мынау бас жолда, тез барып кетейік. О, қалайсыңдар, жительдер? Осы тоқылдап кіре берейінші. Ема, жеген. Ой, мэр, не болып қалды? Е, Алик, короче, біздің ауылға срочно магазин керек. Неге? Жительдер митинг жасап отыр, көріп тұрсың ғой. Еще жақында жаңа жыл дегенде, жаңа жыл келіп отыр, продукты керек. Короче, в общем, саған сеніп отырмын. Сен енді, егер салып беретін болсаң, 2 стак изумруд атап Каспия. Все, все, давай, давай, давай. Қазір любой жер таңдай берейін ба? Иә. Все, онда несі проблема? Қазір любой жер таңдайын. Мына жер бұзық, ой, бұзылып тұр екен. Все, мына жер ыңғайлы. Енді мына жерге салайық. Бізге тас пен ағаш керек. Енді ауылдың стилі сияқты ше, басқа стиль кетпей. Булыжник. Все, кеттік. Енді өзіміз стилімізден кетпейін. Тоқта, мына жерді сындырып тастайыншы. Ыңғайсыз болып тұр мына. Сәл кеңейтейік, өйтіп бір блок кеңейтейік, бола береді. Оп, оп. Ей, ана. Все, мына жерге салып бастай берейік. Қазір wand алып жіберейін, яғни читерский топор ше, андай, соны алып жіберейік. Еш, еш, бәсе. Все, мына жер қазір стилі дұрыстап таңдау керек. Былай істесек, сосын мынаны былай істесек, мына жер терезе істейміз. Ой, ема, қатып кетті ғой. Мына жерге ағаш қойсақ, қалай болады? Былай істесек, ит асса, ыңғайсыз болып қалады екен. Мына жерге бүйтіп тас қою керек. Мына ағаш тұра берсін былай. Қазір терезе қандай? Ақ терезе аламын, таста бола берсін мынау. Сен, мына зомбидің дауысы қай жақтан шығып жатыр? Мынадай шығарып салғызбай шығып. Былай істеп жатырық енді, четко шығып жатыр. Айтпақшы, қар жауған ауыл, байқадыңдар ма? Былай қой. Сәл коробка болып жатыр, бірақ нормально. Енді ойлап, ойдан тоқып бірдемені істейміз енді. Мына жерден былай. Ой, ой, шешең, ей, мына мышка қуып жатыр, достар. Новый мышка алу керек. Андай досканы қойып жібер. Қатып қалып жатыр сәл. Нормально болады, нормально, сәл қатып қалып жатыр. Мынаны бүйтіп сындырып тастаймыз, мынаны бүйтіп қойып тастаймыз. Одан кейін қазір time set day жазып жіберейік. Все, булыжникпен қоямыз. Енді қатып кетіп жатыр. Мына терезені қоя салайық. FPS 200-ден асып тұр, неғып қатып қалып жатыр бірақ? Все, мына жер былай істейміз. Мына жерін енді алды сияқты істейміз ғой. Ой, wand пен істейін десең, кодын білмейді екенмін ғой. Айдайын істейміз. Есіктің орнына қазір терезені заменить етеміз былай. Достар, сіздер құр отпай, тіркеліп, лайк басып отырыңыздар. Сіздер үшін компьютерден түсіріп отырмын. А еще жақында жаңа жыл. Жаңа жылда видео түсіремін. Ал мен сонда қатарына 3 күн видео шығайын деп тұр. Мына екіншісі, ертең жаңа жылда да видео түсіремін, походу. Походу емес, жб түсіремін енді. Айтпақшы, амандасуды ұмытып кеттім. Барлығыңа сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Алик. Амандасуды ұмытып кеттім, сөз ұрып жатырмын. Мынау мышка қуып жатыр. Жаңа жылға бір мышка жіберсеңіздерші маған, лайстектің ба бір. Айтпақшы, маған комментарияға да жазып кетті: бандикам, бандикам емес, немен түсіршейші деп. Жаңа қалай еді, OBS студиямен енді түсірем, құдай қаласа. Пока что бандикаммен түсіре берейін. Жазайын десем, қол бос болмайды. Бірақ негізі OBS студияны көрдім, негізі қызық екен. Еще бесплатный веб камераңды қоюға болады. Енді істейміз алдағы уақытта, веб камера бәрін аламыз. Пока что цель де осы видеолар түсіріп тастау, әне міне дегенше дейін жоғарыда жауып тастаппыз. Айтпақшы, жаңа жылға дейін мен неше, 2000 подписчик қосқанмын, прикинь. 3000 подписчик қосамын ба деп едім. Айтпақшы, 2026 ма, 2025 қорытынды шығару керек еді бізге, сол видео шығару керек еді деймін да. Сосын, достар, мен ПК мен ойнап жатырмын, бірге түсірейік деген болмасын. Сіздер телефон, менде ПК. Сол кез ПК алғанда жазасыздар. Пока что Ерназар да ПК алды, Ерназармен алып та видео болады. Просто түсірейін десек, екеуміз де разный модтарда. Мысалы, менде мод көп, Ерназарда мод аз, бірақ Ерназарда басқа модтар да. Сондықтан әзір түсіре алмаймыз бірге пока что. Мына асты тесік қой енді, бірақ күтіңдер, күтіңдер, любой момент видео шығып қалады бәрі, бірақ нақты айта алмаймын. Ей, шеше, қашып кетіп отыр. Е, е, ма, а, все. Ей, мына мышь қуып жүр, достар. Шынымен де бір жаңа жылға ластиктің мышкасын жіберсеңіздерші. И анаң йогурт, сондай бір мышка ма жіберсеңіздерші. Арқам ауырып қалды ғой. Все, мына бүйтіп, ой, ана мынаның соңғысын бүйтіп қоямыз, былай, былай, былай. Все, полын бітірдік. Енді ішкі заттарын істейміз. Мен ең жақсы көретін нем, затым, затым дегенде қалай, затым, короче, мына бүйтіп гравийін істейік. Енді алдағы уақытта, ей, аузым көпіріп жатыр. Алдағы уақытта мыналар, мына боқты да гравийға ауыстырамыз. Все, кеттік, енді ішін істейміз. Бізге керек касса. Мына жерде же, айтпақшы, сәндеу керек еді дейді. Ана плита бар ғой, айтпақшы, бағана салған, сонымен істейік. Ана тереземен деңгейлес қояйын. Оп, ей, кәпір. Қазір сіздер болса құр ұтпай, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Мен не істеп отпайын, бекер қиналып видео түсіріп отырмын. Мынандай офисный кресло жарайды, андай игровой креслолар бұған жалко. Андай не бар еді ғой, осы счет санайтын мынандай не ала салайық. Сосын мынандай не, монитор, андай камера қарайтын. Әзір камера жоқ, security мод қосқан жоқпын әлі, бірақ қосам. Короче, мынандай мебельдерді қойып жатырмын осындай. Қандай енді осындай, мынаның ескісін современныйға ауыстырайық. Короче, небольшой стопқа қойдым, достар, енді сәл демалсын деп сіздер. Мына корзина, капуста, шеше, корзинаны қоя алмадым. Тіке, о, все. Енді бізге мына сыртқа, еш, еш, не болып кетті мына авто? Айтпақшы, банкомат қостым, көрдіңдер ғой, иә? Очки бүйтіп ішке қойған дұрыс ау деймін. Все, походу болып қалған сияқтымын. Андай светильниктерді қойып жіберейік соңғысын, сосын қосып қояйық. Чық, чық, все, бітірдім. Қазір барып енді мэрға айтайын. Инвентарь, еш, еш, time set day жазып жіберейін. Қазір мэрге айтайын. Қалайсың, жігіттер? Че там, мэр болдым мен ана жақта. Все, болды, Аликка Каспийге 200 мың атап кет. Все, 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 онда келе жатқан жаңа жылмен. Бірге болсын, бірге болсын. Әкесі, жителдер митинг жасап, қайта қайта магазин сұрайды. Рахмет саған. Все, давай, светіңді өшіріп, жағып қоя короче. Все, онда видеоны бітіріп жіберейін. Короче, достар, сіздермен болған мен, Алик. Короче, давайте.